Соңғы 6 тәулікте Өскемен қаласын көк түтін басып тұр. Қазгидромет мамандардың айтуынша қалада жел соқпағалы бір аптадан асқан. Оның үстіне күнкірт суытқандықтан ылғалды ауа автокөлікпен өндірістерден шыққан улы түтінге араласып қалаға шөгіп тұр. Осының кесірінен шаһарда екінші дәрежелі қолайсыз метео жағдай қалыптасты. Мамандар ауа құрамында күкіртпен азот, қышқылы және басқа да химиялық элементтерге толы зиянды заттар қалыпты мөлшерден бірнеше есе артқан растады. Қою түтін тек Өскеменде ғана емес, Рейлер қаласы мен жаңа Бұқтырма ауылында басқан. Дегенмен алдағы бірнеше тәулікте аймақта оңтүстік батыстан жел соғып, ауа біршама тазарады дейді мамандар. Алдыңғы күндері ауа райында өзгерістер болады. Яғни циклонның ықпалынан облысымыз бойынша 15-20 метр секундқа дейін жел соғады. Және да кей жерлерде қар жауып, бұрқасын болады. Жел соғуына байланысты әсіресе оңтүстік шығыстан біздің қаламыздың үстіндегі қолайсыз метеорологиялық жағдай тұман сейіледі.